Болған балаларға арналған ақпараттық өнім. Ассаламу алейкум ағайын, тікелей эфирде бірінші студия, тізгінші мен Дүйсен Молдашұлы. Барлығымызға белгілі, соңғы жылдары елімізде әлеуметтік салаға аса көңіл бөлініп келеді. Бұл бағытта қабылданып жатқан түрлі бағдарламалар, халыққа жасалып жатқан әртүрлі жағдайлар соның айқын дәлелі десек, артық айтқандық емес. Соның ішінде әсіресе мүмкіндігі шектеулі жандарға, яғни мүгедек азаматтарға жасалып жатқан көмек өз алдына бір бөлек тақырып. Бүгін біз осы тақырыпқа тоқталып отырмыз. Жалпы мүмкіндігі шектеулі азаматтарға мемлекет тарапынан қандай әлеуметтік көмектің түрлері беріліп жатыр? Қандай санаттағы азаматтар оны алады және көмекті алуға қандай құжаттар керек? Не істеу керек? Бүгін біз осы сұрақтарға жауап іздеп көретін боламыз. Тақырып аясында бүгін бізбен сұхбаттасуға келіп отырған бағдарламамыздың бүгінгі қонағы Тараз қаласы әкімдігінің жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімінің басшысы Олжабаева Гауһар Елубайқызы келіп отыр. Гауһар Елубайқызы, бірінші студияға қош келдіңіз. Енді расында да бұл әлеуметтік тақырып бүгінгі таңда халықтың арасында қызу талқыланатын тақырып, өзіңіз де білесіз, халықты әлеуметтік сала бойынша мемлекеттің тарапынан жасалып жатқан көмек өте қатты қызықтырады, өйткені біздің халық қазір енді әсіресе көп балалы аналар, мүгедек жандар осындай әлеуметтік көмекке мұқтаж екендігін біз көріп біліп жүрміз. Ең бірінші сізден сұрағым келіп отырғаны бұл әлеуметтік портал жайында. Осы порталдың қызметі жайында бізге толығырақ айтып беріңізші. Қалай қызмет етеді, кімдерге қызмет етеді, соның ішінде мүгедек адамдарға қандай да бір пайдасы бар ма? Сұрағыңызға рахмет. Біріншіден енді өзіңіз айтып кеткендей, мүмкіндігі шектеулі азаматтарға жыл сайын көмек түрлері ұлғайып отыр. Қандай да дағдарыс болмаса да, мемлекет тарапынан осы саладағы қаражат ешқашан қысқартылған жоқ. Қысқарған емес, қайта көбеймесе. Көбейіп отыр. Көбейіп, жылдан соң да көбейіп отыр. Мүгедектерге берілген көмек түрлері де жыл сайын көбейіп отыр. Енді статистикаға келсек, Тараз қаласында бүгінгі күнге 17054 мүмкіндігі шектеулі азаматтар тіркелген. Оның басым бөлігі, өздеріңіз білесіздер, бірінші екінші топқа бөлінеді. Басым бөлігі екінші и үшінші топ мүгедек. Осы санаттағы мүгедек саны 80%-ден асып отыр. Енді өзі бірінші топ мүгедек бар, және бала жасынан мүгедек. Енді статистикада қарасақ, динамика жыл сайын осы біздің мүгедектер саны көбеюде. Артып келе жатыр ғой, демек? Артып келе жатыр. 2%, 3% көлемінде. Оның салары өздеріңіз білесіздер, экологиялық проблемалар, бірінші топ мүгедек енді жол апаттан, бүгінгі күні инсульт, қан айламыны дұрыс болмауы осыған байланысты, осы аурулардың көбеюіне байланысты осындай мүгедектік те көбейіп жатыр. Өздеріңіз бала жасынан мүгедек уже туа біткенде оның өзі жастардың да өзінің денсаулықта өздерінің солдан сондай сауалдардан инвалидизация дейміз ғой, сол кішкене аз да болса да жыл сайын көбеюде. Енді бүгінгі күнге әлеуметтік портал мүгедектерге біз көмек бергенде жеке оңалту бағдарламасына сәйкес әзірленеді. Жеке оңалту бағдарламасы ол поликлиника өзінің дәрігерлері осын мүгедекке шалынған азаматтарға өзінің тұрыс теңдігін көріп, қандай да көмек беруге мұқтаж деп белгілеп береді. Содан кейін МСЭК дейміз, экспертная комиссия сол жаққа барып, олар соларды белгілеп, өзімізде ЕСАБЕС деген бағдарлама бар, соған енгізіп береді. Сол жеке оңалту бағдарламасы 2 жылға тағайындалады. Сол бағдарлама негізінде мұқтаж азаматтар, үкіметке арналған корпорацияға құжаттарын тапсырады. Құжаттары біздің бөлімге келеді. Біздің бөлімге келген соң, біз оны ақпараттық жүйеге енгізіп, мұқтаждықтың керек нәрсесіне
өтініш білдіре алады. Енді бүгінгі күнге айтып отырсыздар, мемлекеттік сатып алу рәсімдер өткізіліп, мүмкіндігі шектеулі жандар бөлім арқылы құрал сайнармен қамтылады. Енді бүгінгі күнге енді осы азаматтарға ыңғайлы болсын деп өздеріне таңдау мүмкіндігі беріп, халықаралық дәрежеде талдау, өздеріңіздер білесіздер, электронды сандық сатып алу дүкендер көп. Амазон деген, Алибаба деген, сол тәжірибені біздің мамандарда талдап, осыларда бізде де әлеуметтік портал ашып, мүгедектер өзі электронды қолтаңба кілтімен кіріп, таңдауға бар. Енді мемлекеттік сатып алу өздеріңіз білесіздер рәсімде ол 8-9 айға дейін әзірленетін. Неге десеңіз, кресло арбаны қарсақ. Біз бөлім аудандарда сұраныс жасаймыз. Бүгінгі күнге бізге тіркелген азамат қанша? Сол, біз 42 айында осыны тамамдап, облыстық басқармаға жібереміз. Облыстық басқарма оны жинақтап, облыстың бәрін жинақтап, сомасын шығарады. Содан кейін экономика бюджеттік жоспарлау басқармасына жіберіледі. Олар бюджетті санап, декабрь 90 айында бекітеді. Содан кейін облыстық басқармаға қаңтар айынан бастап мемлекеттік сатып алу заңына сәйкес рәсімдейді. Ол рәсімдерінің өзінің бір ай, екі ай созылады. Содан кейін ол мердігер анықталады. Мердігер ол, например, кресло қарапты Астанадан ба, шетелден де әкегенше, сон мерзімді 7-8 ай өтіп кетеді. А бірақ мүгедекке ол кресло арба бүгін керек. Әрине. Әрине. Аха, шұғыл керек. Бірақ он енді күнделікті әрбір қимылдағаны, жүріп тұрғаны оған. Бірақ енді заң аясында ғой, заң аясында осындай созылып кетеді. Осыған байланысты осы процесті жеңілдетуге болмай ма? Осы процесс жеңілдетуге әлеуметтік портал жасалып отыр. Әлеуметтік портал арқылы ЭЦП кілтімен мүгедек интернетке қосылады. Порталдың тиімділігі осы жерде дейсіз ғой? Иә, интернетке қосылады. Интернетке қосылған соң өзі таңдауға мүмкіндігі бар. Қазірде білесіздер, мемлекеттік сатып алу принциптері ең арзан баға берген. Ең арзан баға берген соң енді оның сапасы да сондай болу керек. Иә, а қазір өзіңіз білесіздер, бір бағасына сай ғой. Өзіңіз телефон алсаңыз, бағасы немесе қымбат болса, оның функциялары көп болады. Басқа-басқа жа сапасы көп. Құнына қарай сапасы деп айтылады ғой. Иә, осыған байланысты қазірде мүгедектер өздері таңдап алады. Бізде мемлекет тарапынан кепілдірген сома болады. Кепілдірген сома деген ол гарантированный. Осы кепілдірген сомасы мемлекет тарапынан төленеді. Сіз сол кресло қарапты, кішкене жақсырағын алам дейсіз ба, аха, басқа этот кәкеуберді өндіруші дейсіз ба, соны өзіңізге таңдап аласыз. Кепілдірген соманы мемлекет тарапынан төленеді. Одан ұлғайған асатын сома болса, ол өз қолтасынан төлеуге мүмкіндігі бар. Маған сапасы керек. Демек арнай лимит бар ол жерде? Лимит бар, аха, лимиттің асатын болса, мердігердің бағасы. Онда өзі қалтасынан төлеуге. Тапсырыс беруші енді ар жағын өзі көтереді ғой. Иә, өзі көтергенге аха ұсынады. Өзі көтерем деп өзі келісім берсе, онда сапасына қарай өзі. Осындай мысалы санаторий жолдама алу. Сіз білесіздер, аха, санаторий деп біз мердігеріміз аха Жамбыл облысына немет бір жақта осы ең төмен бағамен алатын. Бізге келетін мүгедектер таңдайды. Мен Сарғашқа баратын едім, мен Көкшетауға баратын едім, бір жаққа баратын едім. Енді бізге конкурсқа қатыспаса біз қалай оны мәжбүрлейміз? Мергке барам дейді. Енді осыған байланысты енді қазір өзі таңдап алады. Порталға мердігерлер өздері тікелей тіркелген. Қазір санаторийді таңдайтын болсаңыз, аласыз Жамбыл облысы, Түркістан облысы, Көкшетау облысы, сөйтіп таңдап аласыз. Кепілдірген сомасы тұрады. Например, бүгінгі күнге 8716 теңге кепілдірген сома. Қазақстанның барлық жерінде, барлық санаторий осындай баға.
Одан асатын баға болса, Көкшетауға барам десе, арасындағы айырмашықты өзі төлейім деп келісім берсе, онда өзі ақы кнопкасын басатта, өзі мерзімін анықтайды. Бірінші мамырда барам, бірақ бірінші қыркүйекте барам деп. Сөйтіп ол бар электронны болса, электронны журнал өтеді. Сөйтіп подтверждение береді. Да, сіздің сұранысыңыз тіркелді. Сіз тіркелдіңіз. Портал арқылы тапсырыс береді ғой сонда. Иә. Портал арқылы тапсырыс береді, өзі таңдайды, бәрі өзіне мерзімін де таңдайды, санаторийін де таңдайды, сөйтіп өзіне сонда мүмкіндік берген. Енді ол жақсы емес па? Әрине, жақсы. Енді осы жерде ой келеді, әрине, бұл енді ғаламтордың мүмкіндігі өте жоғары, бірақ жаңағыдай компьютерді меңгермеген немесе ғаламтор жоқ осындай мүгедек азаматтарда болған порталды олар қалай пайдаланады? Әлде бұл жағдай ескерілген бе? Бұл жағда ескерілген портал енді елдің қазір енді дамыған заман балаша бар, о, қазір интернет арқылы оқып атыр, дистанционды оқып атыр ғой. Портал өздері ЦП кілті болса, басқа ештеңе керек жоқ. Интернетке қосылған болса, өзі таңдауға мүмкіндік бар. Жоқ, енді үлкен кісілер, бүгде адамдар бар, оған мен интернет үйімде жоқ, не компьютер үйімде жоқ, не оны меңгерген жоқпын десе, онда біздің бөлімде және де үкіметтік арналған корпорация барлық жерде өзіне өзі қызмет көрсететін бұрыштама бар. Сол бұрыштамада аха кезекшілер бәрін қолық, аха келген адамы ЦП-сы бар болса, сояқта тікелей корпорациядан ЦП-сын алып береді и таңдауға көмек береді. Ол жағын тағы да айтып кетен, портал енгізілу нәтижесінде бүгедектердің тікелей жеткізуші өзара байланыс болады. Ояқта номер телефоны бар. Өздері хабарласып, мен мынандай жерде барайтын едім, қандай жағдайыңыз бар, мен барсам, кресло арбамен баратын адам болса, пандусы бар ма, бірінші этаждан маған орын бересіз ба, қандай бәрін біріншіден. Екіншіден, өздеріңіз білесіздер, мемлекеттік сатып алу, сыбайлас жемқорлыққа қарсы деген аха ұстаным бар. Бұяқта мемлекеттік сатып алу заңына сәйкес конкурс өткізілмейді. Тікелей аха өзі таңдап алады да, өзімен екеуінің бірге арасында өзінің шартқа қол қояды. Бөлім тарапынан аха осы шипажайға барып келген соң, сол шипажайдың басшылары бізге счет жібереді. Мынандай шектеулі жан жолдамағымен келді, өзі таңдап санаторияға жатты, мерзімі біз толық қызметін көрсеттік, ақшасын төлетіп бізге счет береді. Шотын жіберіп, төлеп аламыз. Түсінікті, мынау өзіңізде білесіз, жүріп тұруы қиын мүгедек азаматтар бар. Жалпы осыларға қазір әлеуметтік көмек көрсету, көмекші ретінде әлеуметтік ол кісілерге бір жаңағыдай жәрдем ақысы болсын, соны мүгедек адамға қараған жаңағы көмегіне бір қандайдыр мемлекет тарапынан қаржы, болмаса әлеуметтік көмек қарастырылған ба? Айтыңызшы, көп жағдайда бірінші топтағы мүгедектердің қасына міндетті түрде бір көмекшінің жүретіндігін көреміз. Ол отбасында болсын, енді мемлекет тарапынан қазір бар ма осындай көмек? Иә. Әрине, мен айттым ғой, бірінші топ мүгедектерге жеке оңалту бағдарламасына сәйкес жеке көмекші қарастырылған. Қолданыстағы заңға сәйкес ол көмек көрсетіліп жатыр. Атап айтқанда, мүгедектерге бірге жұмысқа, өзінің құқығын мемлекеттік органдарға баруға ілесіп жүреді. Ілесіп жүргенге оған көмек беріледі. Көмек берілгенде қазір олында порталға арқылы өздері тіркеледі. Тіркелген азаматтарға оны баратын жерге ілесіп жүрген үшін парағы бар. Сол парақты толтырады. Сол парақ арқылы толтырған фактически дейміз ғой, қайыққа апарды. Сол парағында көрсетіледі. Мынандай күні жүру маршруты ғой. Мынандай күні аха мынандай мекемеге апардым, уақытысы мынандай уақыт кетті деп. Сөйтіп айдың аяғында осы актыны аха электронды түрде бөлімге жіберіледі. Бөлім соны тексеріп, негізді деп тексеріп, негізді сомасын шығарып, екінші банктің деңгейдегі счетына ақшасын жібереді. Енді ол жерде мен түсінгенім, нақты зерделенеді ғой. Расында да мұқтаждықпен барды ма ол жерге? Иә. Жоқ, әлде өзінің жаңағыдай жеке өзінің қызығушылығымен барды ма деген мәселе ғой. Әрине. Бір кездері инватакси деген шықты. Қаладан да жиі көріп тұратын едік.
Қазір мен көзім онша түсіп жүрген жоқ. Жалпы инватакси деген қазір бар ма? Қызмет көрсетіп жүр ма? Инватакси? Әрине, инватакси деген ол, аха, мемлекет тарапынан мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған такси. Оны өздеріңіз білесіздер, дамыған елдерде төменгенде автобус бар. Мүмкіндігі шектеулі азаматтарға барлық жағдай жасаған. Енді оған қоса, онда даже қоғамдық көліктерден жүре алмайтын да мүгедектерге бізде инватакси қызметі көрсетеді. Инватакси қызметі екі түрлі мүгедектерге көрсетеді. Бірінші, қозғалуға қиындығы бар бірінші топ мүгедек, екінші, көзі көрмейтін, нашар көретін мүгедектерге. Ол енді мемлекет тарапынан мемлекеттік сатып алу заңына сәйкес өткізіледі. Биылғы жылғы қозғалуға қиын бар мүгедектерге инватакси қызметін қоғамдық бірлестік Шапағат корпоративтік қоры және де көзі көрмейтін бірінші топ мүгедектерге Өмір саласы корпоративтік қоры ұсынады. Оған айта кетеріміз, мүгедектерге алтын ала диспетчерге сұраныс беріледі. Мен осыны сұрайын деп отыр едім. Енді ол инватаксиді шақыру үшін жаңа порталға тапсырыс беріп қинамайтын шығарсыздар. Жоқ. Бұның арнайы нөмірі бар шығар, кез келген уақытта керек болуы мүмкін ғой. Демек, бұның осы жағын бір анықтап айтыңызшы, өйткені көп адам пайдаланғысы келуі мүмкін бұны. Аха, инватакси ол мемлекеттік сатып алу заңына сәйкес қоғамдық бірлестіктен сатып аламыз ол қызметті. Бұл қызмет порталға енгізілмеген. Оның себебі бұл күнделікті керек зат. Күнделікті керек зат болғасын, мемлекеттік сатып алу, ой, мемлекеттік ережеге сәйкес қызмет алушы диспетчерге сұраныс енгізеді. Бірақ айтып кетен өтініштер жоспарлаған сапардан бір күні бұрын 9-дан 12-ге дейін беріледі. Ол диспетчер келесі күнге маршрут жасайды. Қалай, кімді, қашан, сөйтіп маршрут жасаған соң министрлік тарапынан мүгедектердің баратын сапарын бекітілген. Ой, бір жаққа барам деп, оның өзінің тізбесі бар. Сол тізбеге сәйкес көмек көрсетіледі. Енді өзіңіздерге айта кетерін мүгедектерге, осы қор, Шапағат қорында екі инватакси қызметі көрсетеді. Екі көлік бар ғой? Екі көлік. Өмір сапасында екі көлік. Енді Шапағат болғасын, о жақта қозғалуға қиын мүгедектер болғасын, көбінде сол жақта болады ғой. Арнайы автобус. Арнайы болғанда өзінің пандусы бар, өзінің аха қиын арбаға салған адамдар сол жаққа автобусқа отырып өзінің аға безопасность дейміз ғой, қауіпсіздігі ескеріледі ғой, әлбетте қауіпсіздігі ескеріліп баратын жеріне апарады. Жаңағы екі көлік қалған мүгедектерге, қалған азаматтарға жетіп жатыр ма көмек көрсетуге? Жоқ әлде бұл жақта да қоңырау шалып қашан келеді күтіп отырмыз деген мәселе көтеріле ма? Кезек бар, оны айтуға кету керек. Қазір өздеріңіз білесіздер, мүгедек жандар өмірге белсенді қатысып жүр. Әрине, үйде бұрынғыдай байланып отырмайды ғой қазір. Иә, аха, балалар қазір инклюзивті оқытып жатыр, мектепке барады, жоғарғы оқу орнына барады, оған күнделікті апару керек. Күнделікті енді өмір сапасын жақсарту үшін өздеріңіз білесіздер, біз жергілікті атқарушы орган жұмыс берушілерге де квота белгілейміз. Мүмкіндігі шектеулі азаматтарды жұмысқа міндетті түрде алуға. Соларға мүмкіндікше жұмысқа апаруға қызмет көрсетеді. Ия, екі автобус жеткіліксіз болып жатыр. Ата-аналар балаларын мектепке апаруға. Бірақ бұл жақта айта кетер, мемлекет тарапынан біз осы қызметті мемлекеттік сатып алу госзаказ дейміз ғой, жасаймыз. Оны мемлекет тарапынан тек қана қызметін сатып аламыз. А көлік сатып алуға бізге рұқсат берген жоқ. Ол сіздердің құзыреттеріңізге кірмейді ғой? Құзыретке жүрмейді. Енді ол заңға қайшы келеді. Осыған байланысты енді қазіргі Шапағатта екі автокөлік бар. Сол екі автокөлік тозығы жетсе де енді жүр. Қызмет көрсетіп жүр. Енді оған демеушілер тарапынан болмаса, енді мемлекет тарапынан сатып алып, оған осы қоғамдық бірлестікке беруге рұқсат жоқ. Бірақ мемлекет демеушілер тарапынан жұмыс жүргізіліп жатыр. Ұнатпай әлбетте оны. Енді мүгедектіктерде бөлек санаттағы азаматтарға ғана мереке күндері қандай да бір әлеуметтік көмек қарастырылған ба? Осыны айтыңызшы. Егер ол қарастырылған болса, нақты кімдерге қарастырылған?
Сіз өздеріңіз білесіздер, хам мемлекет тарапынан барлық жеңілдіктер алтын тоқсалған 99 жылы ел басып қаулысымен. Барлық монетизация дейміз ғой, барлық жеңілдіктің арасы орнына ақшалы әлем сұлайды. Бірақ заңда көрсетілген жергілікті атқарушы органдар өзінің тарапыңыздан жеңілдік қандайда бөлем десе, оған ешқандай шектеу көрген жоқ. Осыған байланысты Тараз қаласы мәслихатының шешімімен әртүрлі санаттарға, азаматтарға қосымша көмек беріледі. Оны біріншіден мерекелік күндерге. Өздеріңіз білесіздер, Ұлы Отан соғысының қатысқан азаматтарға міндетті түрде жеңіс күніне бір жолға төлем береміз. Былтырық бекітілген Ұлы Отан соғысының қатысушыларға, тікелей қатысушыларға бүгінге 1 миллион теңге беріледі. Оған теңестірілген азаматтарға 100 мыңнан. Оған қоса, өздеріңіз білесіздер, тікелей ауған соғысына қатысып, біздің кеңес әскерінің ауған жерінен шығарылған күніне, 15 ақпан күніне де, соған теңестірілген азаматтарға, тікелей қатысқан азаматтарға, оларға да бір жолын төлеп береді. Оған қоса, Чернобыль апатына жойушыларға 26 сәуір күніне, оған кісілерге де беріледі. Енді осы былтырғы көтерілген, былтырғы мәслихат шешімімен 1980 жылғы 16-17 декабрьде тікелей қатысқан жаппай саяси қуғын сүргін құрбандарын ақтау туралы заңына белгіленген азаматтарға оларға да көмек беріледі. Биылғы енді ардагерлер туралы заңы былтыр қабылданды, өздеріңіз білесіздер. Оған қоса биыл соғысына теңестірілген санаттарына тәжік, ауған, ирак, Нагорно-Карабах шекарасында бітімгершілік операциялар қызмет еткен әскерлер ол да осы шешімге енгізіліп, оларға да бір жолғы төлем жүргізіліп отыр. Гауһар Елубайқызы, жалпымен бізге берілген уақытты жайлап өзінің уақытына жақындап келе жатыр. Халықты қызықтыратын келесі сұрағым келіп отырған сұрақ, мына мүгедектікке шығатын кезде құжаттарды рәсімдеу көбінде мүгедектікке тіпті шыққан кездің өзінде маған өзімнің тобымды бермеді. Мен екінші топ еді, маған мені үшінші топқа шығарып жіберді деген сияқты сұрақтарды көп көтереді. Осы процесс қазір қаншалықты жүйеге түсті? Бұмен нақты кімдер айналысып жатыр қазір? Енді бұл сұрақ біздің бөлімімізге қатысты емес, оны айтып. Дегенмен де сіз келіп отырғаннан кейін бұны біле отырайық. Басында айтып кетемін, мүгедектік. Бұны ФТЭК деген арнайы бөлім айналысып, мен қателеспесем. Иә, ФТЭК-ке бару үшін бірінші мүгедектік бұл. Енді денсаулығы нашар азамат бірінші өзіңіз білесіздер ғой, бірінші емханаға барады. Емханадан құжаттың бәрін дайындайды. Сол жақта доғдырлар диагностика дейді ғой, диагностика, динамика дейміз. Күнделікті ол бір күндік жұмыс емес. Оны жарты жылға дейін емдеп қарайды. Өзгеріс бар ма, жоқ па? Ол өзгеріс жақсы жағына ма кетті ма? Жоқ, ол жаман кім? Асқынып бара жатыр ма? Асқынып бара жатыр ма өзінің ақап. Содан олар дайындайды. Ол бірінші, ол емханада өзінің дәрігер сол құжаттардың бәрін дайындайды. Содан кейін оның екінші этап сол емханада бас дәрігердің орынбасары бар. Сол комиссияның төрағасы. Сол тексереді комиссияның сол құжаттардың бәрін тексеріп, өзінің қорытындысын жазады ғой. Қорытындысын жазады. Қорытындысын жасап, сол құжаттармен ФТЭК-ке жібереді. ФТЭК-ке де өзіміз. Ол жақтан тағы да қайтадан тексеруден өтеді. Иә. Yeah. Ол жақта бөлек дәрігерлер бар. Қаншалықты рас өтірік екенін олар бөлек анықтайды ғой. Енді бізде қарап отырсақ, қазір мынау сізде айтып қалдыңыз жаңа сөз барысында, бізде қазір мүгедектікке шығып жатқандардың саны артып келе жатыр деп. Бұл жерде көбінде жаңағыдай үшінші топтағы, мен өзім де байқаймын, кәдімгі жүріп тұрып жүрген азаматтар, бірақ мүгедектікке байланысты шығып жүрген байқадым. Осыны анықтау да оңай емес шығар. Анықтау оңай емес болғанда, бүгін сол үшін айтамыз, жеке оңалту бағдарламасы мүгедектік берген бір жылға, бірінші жыл барғанда бірақ жылға береді. Yeah. Бір жылда динамикасын көреді. Өзгерді, қандай өзгерді болып жатыр. Сырқаттың денсаулығын байқайды ғой. Денсаулығын байқайды. Ем қабылдап жатыр ма? Ем қабылдаған жақсылық пайдасы тиіп жатыр ма, жоқ әлде? Иә. Yeah. Пайдасы тиіп жатса, онда келесі жыл тағы да келетін сыққа. Иә, yeah, түсінікті. Келгенде денсаулығы нашарлап баратса, онда тағы да бір жылға береді, немесе екі жылға береді. Соның оқа өзінің динамикасын көреді. Динамикасы жақсы болса, онда шығарып жібереді.
динамикасы жақсы болса, енді екінші топ, бірінші кезінде екінші топ берсе, динамикасы жақсы болса, онда үшінші топқа қарастырады. Үшінші топ болған динамикасы жақсы болса, онда мүгедектігін алады. Түсінікті. Рахмет, Гауһар Елубайқызы, алтын уақытыңыз бөліп келгеніңізге. Өкінші көре, біздің уақыт осымен тамам. Еңбектеріңізді тек қана жеміс тілейміз. Рахмет сізге. Құрметті телекөрермен, осымен бірінші студия өзінің апта соңындағы жұмысын осылай түйіндеді. Бастысы басым, заман бауырымыз бүтін болсын ағайын.